Без масла, да? Тайский. Хорошо, я скажу без масла. Хай. Все необходимое, тогда одевайте костюмчик. Окей. Okay. Если будет маленький. Ну, по-моему, маленький будет, вроде, да? Халай бой. Дай ему массажа. Бір сағат мазалым. Манаға асылып, мажыт тастатшы. Үстімде гигантта жүрген сияқты жүрді ғой. Үстімде жүгірді ғой үшін. Жақсы болып қалдым бақ. Мағынасыз хейт жасса не істеймін? Әзімді ұрсам болған. Жай түсіндіріп көрем. Жай болып кетті, қазір ұрсам болған. Фатта дейді, фатта дейді, фатта дейді, фатта дейді. Түсінбей тағы жасса. Фатта дейді, фатта дейді, фатта дейді, фатта дейді. Ал вообще түсінбейтін хейтер болса? Ит қайтты бауырым. Фарари, фарари. Енді сөз шықпай жатыр, бірақ. Барлығын жақсы көрем, майлай. Осылай қызықтар болады. Сәл жоғары шақта болады. Чуть-чуть жоғары. Нет, выше бери, выше, просто понимаешь, сефт аккорд ты там не над, не того, не начал, но да, понимаешь? Да, да. Давай. Сам, начинай. Да? Жігіттер, мен не ықса, сендер маркетингке жауап берсеңдер. Мен ән жағын өзіме алайын. Жоқ, қарасын башы адам асал. Алдыңғы историяны туысқанда группасының админі жіберді. Туысқаным ғой үлкен. Сал осы контент деді. Мен салдым, мен ренжімеңіз деді. Былайынан дұрыстап оқысаң, бірақ жүрегің күшті болып қалады. Қуанып қаласың, рахмет айналайын деп. Мен бір қорқыныш нәрсе айтайын ба? Осы прикол историяға көп оқырмандарым рахмет, сен де күнің сәтті өтсін айналайын деп жазып отыр ғой. Оқырмандарымда кәтейген ба не? Оқырмандар қартайған. Сендер қартаймедік, байсы қартаймеді сендерді. Сол оқырмандарым қартаймады. Олар просто жүрегіне жылы сөз алып үйренді. Дей салай ке? Күнде сәтті өтсін. Бізді Светті тағы өшітеді азында. Жолда ремонт болғасын, жөнде жұмыста жүргізуде кешірім сұраймыз, абай болыңыз деп тұрғой енді, сөйтсе біреу. По-русски напишите, по-казахски не понимаю депті. Тағы да біреу. Көтіңді қыз сен қазақстандасың. Жасып кетейін ба? Ұрыспаңдар қойыңдар деп. Ой, өлтірді. Келіншек бір түрліше күнде өшіреді. Асында. И неге өшірдіңіз десем, а дейді кеп қосып береді. Түсіне алмадым, не үшін өйтіп отырған. Күнде асында өшіреді. Еще орыс келіншек қой. Көшіреді, айтамын неге өшіреді. Болды, кешіріңіздер қосып бермейді, қосады. Енді қазір түнде қарамады дұрысқа сен қалай болды. Мамандар, инстаграмнан егер қызықты идея осыны нұрлы жасайды ау деген идея көріп қалсаңыздар, историяға болсын, постқа болсын маған жібере беріңіздер. Ұнағандарға кішігірім сыйлық жіберемін. Түсіндіңіздер ғой, дайректке жібереміз, мен оқып отырамын, ашпасам да. Ертіп жатып ерте тұрыңыздар, кейін рахмет айтасыздар. Қарапайым адам. Ең дәуін, ең дәуін деңізші. Үйге де біреуін алып алдық. Астанаға келдік. Астана күшті болды. О, мазат. Ассалаумалейкум. Қалайсыздар, амансыздар ма? Жасамай жүрсіздер ма? Қай жақтан боласыздар? Қостанай, Арқалық. Ооо, красота. Арттан көріп қойдым. Ой, рахмет, Ардыш. Артемның ішінде осылай шетел болып тұр ғой. Қайда келдің дейсіз ба? Бағдәулетті қасыма болдым ғой. Оған ұсыныс тастап отырмын. Қандай ұсыныс? Нормально результат көрсететін болса или киімдерді, или болмаса не телефонды, болмаса ломбард. Үш кәсіп бар, соны біреуін таңдайсың, саған тастап кетемін. Туған інім, ассалаумалейкум, қалай амандасыз ғой. Ресторан берген болған, сәл-сәл істегенін бардақта болғаны бар. Дәулетке бармайсың ба десем, бірақ оны ренжітіп алған дейді. Маған келіп тұр сонымен. Мен көмектесем, бірақ андай мен қармақ беремін да, никогда былай ақша бүйтіп қолдана бермеймін. Никогда былай ақша бүйтіп қолдана бермеймін. Мен де сразу айттым ғой. Сен бірінші көрсет өзіңді. Аяқ қол балға да жұмыс істеу керек. Жоқ, жұмыс істеп отыр, просто результатпен істеу керек, дегендей. Істейтін сияқты да, просто кішкене ерке ма. Сәл еркелеу. Болшы ұзақ туалетке кіреді. Ұзақ туалетке кіреді, дәретті ұзақ алады. Жоқ, еще жұмаға кетсе, кешке бірақ кетсе. Сол айтып тұрмын ғой. Имамдардың өзі ондай емес, одақ қалды. Бар ма сондай адам? Туалетке ішімен жәке кірсе, бір сағат қой, бір жарым сағат. Сосын жуынады, шомылады, дәрет алады. Примерно сондай ғой. Айтмен барымды кәсіпкердің алдында науырт результат көрсеткісі келеді. Зато бұған ұсыныс сондай болып тұр енді. Жәке бір кәсібін беремін дейді бақаға. Бересің ғой, жауап сөзім. Босатамын құдай қаласа тоже. Телефон ход бола бұрана ешкім істемеген істейін деп жатырмын. Шанс көп қой, машина өтіп кететін сондай предмет етіп жатырмын қазір. Жоқ, арзан қылса халыққа жақсы болады ғой бағасы. Болады конечно, бізде жақында
кіріп қарап отырсаңдаршы астаналықтар, тек қана астаналықтарға. Еще открытияға бар ғой, машина ойнатам, родной. Баха, істей ала ма оны көріңіздер. Жәке енді ұсынып тұр, жақсы ұсынып тұр енді негізі. Баха, что там? Это же мой каньон, братан.